Баршаңызға сәлем достар. Әдеттегідей сіздермен Түс Жору каналы. Бізге тіркеліп қолдау білдіріп жатқандарыңызға үлкен рахмет. Бүгінгі Түс Жору мешіт жайлы болады. Егер де каналымызға тіркелмеген болсаңыз, дәл қазір каналға тіркеліп қоңырауды басуды ұмытпаңыз. Ал ендеше бастайық. Ибн Сириннің айтуынша, егер сіз түсіңізде мешітке бара жатқан болсаңыз, сіздің адамдарды жақсылыққа шақыратындығыңызды білдіреді. Сондай-ақ бұл түс сіздің Алла тағаланың разылығын алуға шамаңыз келгенше амал етіп жатқандығыңызды білдіреді. Түсіңізде мешіт көрсеңіз, егер сіз саудамен айналысып жүрсеңіз, ісіңізге табыс келетіндігін білдіреді. Егер түсіңізде мешітке кіріп бара жатсаңыз, сіздің дұғаңыздың қабыл болатындығын білдіреді. Түсіңізде үйіңіздің мешітке айналып кеткендігін көрсеңіз, сіздің адал адам екендігіңіздің белгісі, сондай-ақ адамдар арасында беделіңіздің жоғары екендігін білдіреді. Егер түсіңізде биік жерде тұрған мешітті көрсеңіз, Алла тағаланың сіздің ісіңізге жеңілдік беретіндігін білдіреді. Түсіңізде мешіттің ішінде отырсаңыз, сізге жақсылықтың келетіндігін білдіреді. Егер түсіңізде мешіт салып жатқаныңызды көрсеңіз, жауыңызды жеңетіндігіңізді білдіреді. Егер түсіңізде мешіт есіктерінің сізге ашылып жатқандығын көрсеңіз, қарыздарыңыздан құтылатындығыңыздың белгісі. Достар, егер осы видеомыз ұнаған болса, лайк басып қолдап қойыңыздар. Келесі видеомызды өткізіп алмас үшін каналға тіркеліп қоңырауды басып қойыңыз. Сау болыңыздар.